Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздер біздің выживаниямызды жалғастыратын боламын, иә. Выживаниям, иә. Видео өте көп күн шықпай қойды бізде. Енді видеолар бізде көп шығатын болады. Әйтпесе каналым аты Зако Плей емес, енді Зако Геймер болады, иә. Біріншісінде Зако KZ болған, екіншісінде енді түпін қосуда. Ренжімеңіздер, креатив алды деп маған айтты. Бендикам қатты істей алмай. Астына комментарийлер жазыңыздар, өйткені орыс, бір орыс жазған екен комментарий маған: «Маған тіркелсең, андай қыламын», — деп. Ол керемет, маған ұнады өзіме, бірақ лайк жинамаған, екі ақ лайк. Так, міне, біз мына жаққа мен терезе жасаймын деп жатқанмын өзім жаңа. Так, менің нем қайда? Міне, алып қояйық, үйдің ішіне кіргізейін. Жай сол жерге, осы жерге істеген болатын. Енді біз өзімізге күрек істейтін боламыз жаңадан. Так, күрек түстеме да, иә, осылай. Енді біз ана жерде мен көрген бір не бар, су. Біз, ойбай, не алайық бұндан, өйткені біз бүгін выживание ең ұнататын затымның бірі да, басқа жоқ. Пляждың қасында мен ештеңе емес. Маған комментарийлер көп, өте аз кетіп жатыр бізде. В общем, енді өзіміздің есігімізді жасайық. Спаун. Мен жаңа креативті, ойбай, кетіп қалдым ғой. Спаун, мына жерге спаун поинтті қоямыз, болды. Енді оны өшіріп тастаймыз қайтып. Болды, мына бассам болды, істемейді. Енді біз мына железо, ай, железо деппін ғой, біз семіз шахтаға барып келейік. Біз шахтадан біз өзіміз не екен, а, өзімізге не өте көп екен. Мына жерде тауып алдым өзім угольді. Енді қосылған, енді постоянно видео шығады, постоянно. Енді ұмытпаймын, достар, постоянно видеоны шығарып отыратын боламын. Қалған жеріне жетпей қалса, қоймай ақ қоямыз. Болды, просто. Енді біз, маған бұрын келген достар, мындай блок жетпейді, келуіміз керек, әйтпесе. Так, міне, міне, міне. Так, енді біз ана, міне, ана жақта да орман өзі көрінді. Айтпақшы, достар, менде шейдер бар, бірақ шейдер әлі қосылған жоқ онша. Шейдер істеп тұр, міне, көріп тұрғанда. Кейін ойын қатып қалуы мүмкін, алдын ала қосуым керек. В общем, міне, достар, шейдерді мен қостым, бірақ сәл қуып тұр, көріп тұрғандарыңыздай, достар. Мындай бүйтсе қуады, міне, көрдіңіздер ма? Бірақ біз мына жаққа бүйтіп бұрмауымыз керек басымызды. Міне, шейдер осындай әдемі болады, міне, көріп тұрғандарыңыздай. Енді біз постоянно шейдер емес, мен жаңа ұмытып кеттім, өзімізде шейдер бар екен. Міне, өзіміздің үйіміз, міне, қуады сәл, шейдер қуады, оған мән бермеңіздер сіздер, достар. Енді біз төбесін жабайық мынаның. Шейдер бірақ өзіме ұнайды менің. Қатпа. Міне, осындай шейдер бар менде. Кейін басқа шейдер бассам, бұл қуып, бұл андай шейдер, шейдер басқаша, андай шейдерлер болады ғой. Бұл шейдер қуады сәл, міне, көрдіңіздер ма? Мен бір блок қойғанмын, ана екі рет қойып жібереді. Шейдер осындай болады. Айтпақшы, міне, шейдер бар екен ғой, ұмытып кетіппін ғой. Ё, жақсы болды ғой. Енді күніге шейдермен ойнайтын боламыз, достар. Бүйтіп қуады, мына жаққа барсақ, қуады сәл, бірақ мынандай нелер, графика зор да шейдердің. Міне, енді осы шейдермен ойнайтын боламыз, бірақ қуады сәл, міне, көрдіңіздер ма? Енді біз өзімізге енді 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 иә, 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 ана астына не істеуіміз керек? Мен мынандай істеймін деп тұрмын жаңа ғана, достар. Қазір болып жатса, мынандай қуат шейдер. Шейдермен ойнайын ба, ойнамай ақ қояйын ба, комментарийға жазыңыздар, достар. Сол кезде мен өзім көретін боламын. Так, енді біз өзімізге, так, уголь бар екен. Так, қояйық, өзіміздің үйіміз түнде жарық болып тұру үшін. Енді шейдермен ойна деп жатсаңыздар, ойнаймын, ойнамай ақ қой десеңіздер, ойнамай ақ қоя саламын. Главный, өздеріңіз айт, өздеріңіз айтыңыздар. Мына жаққа, мына жаққа, міне, міне, өйстіп қуады, достар, шейдер, білесіздер өзі қуатын. Яғни мына жаққа бүйтіп қарамау керек. Міне, шейдердің графикасы өте зың болады. Енді біз астына қарап өзіміз бір зат істейтін боламыз. Міне, осы жерге люк істейтін боламыз. Міне, дәл осы жер, бүйтіп қазып қоямыз мына жерге. Міне, бірақ шейдер өзім ұнайды, просто неудачник та, не да, не андай нелер болады ғой, нелер емес енді. Осымен выживаниямды аяқтайық, құрсын, уақыт болып қалыпты. Ой, тоқта, шейдерді ана жақта көрсетейінші мен сіздерге қазір. Көрсетеміз. Шейдер осындай. Ойбай, тоқтаңыз, бүйтіп тұрайық, әдемі болып көрсететін. Достар, осы видео ұнаса, астына лайк басыңыздар, достар, комментарийлер жазыңыздар. Ал әлі мына шейдер ұнаса, астына лайк басып отырыңыздар. Шейдер ұнамаса, «Шейдермен ойнамай ақ қойшы» деп жазыңыздар. Ал шейдер ұнағандар «Ұнады» деп жаза беріңіз. Бірақ бүйтіп қуады, достар, оған ренжімеңіздер. Міне, күнді домалақ болады реалистический. Осы видео ұнаса, астына лайк басып, комментарий жазыңыздар. Маған ресми түрде тіркеліп отырыңыздар, достар. Достар, менде екі подписчик жинады. Осы подписчик дұрыстап не қылайық, яғни көбейтейік. Өткен X7 KZ деген каналдан ауысып, осы каналға өтейік дегенім ғой. Ал осы видео ұнаса, астына лайк басып, комментарийлер жазыңыздар. Ал аман сау болыңыздар.